ғылым таппай мақтанба. Нобель сыйлығының игерлері Қазақстанға келді. Отандық ғылымның даму қарқыны қалай? Достаточное финансирование для формирования вот этой устойчивой платформы для прикладных исследований. Это будет одно из ключевых направлений работы нашего министерства. Тәуелсіздік алғалы қандай ғылыми жаңалықтар ашылды? Қандай зерттеулер жүріп жатыр? Ғылымды дамытуға бөлінген қаражат жеткілікті ме? Әл-Фараби бабамыз ғылымы жоқ елдің болашағы бұлыңғыр деген. Расында ғылым мен зерттеулер, өнертабыстар мен өнертапқыштардың еңбегі кез келген мемлекеттің дамуының кепілі. Ұлы Абайша айтса, ғылым таппай мақтанбауымыз керек. Мақтаныпта жүргеніміз жоқ. Өйткені ғылымға көңіл енді ғана бөлінуде. Өз алдына бөлек министрлікте қылдық. Нәтижесін уақыт көрсетер. Нобель сыйлығының игерлері Қазақстанға келді. Олар отандық ғылымның дамуына қандай да бір әсер ете ала ма? Ғалымдарымыздың алаңсыз зерттеу жасауына біздің елде қашан жағдай жасалады? Бүгінгі тақырып дәл осындай. Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде айтарым бар. Студияда Талғат Қалжан және бүгінгі тақырып төңірегінде айтарымыз бар деп келіп отырған арнайы қонақтармен таныс болыңыздар. Думан Орынбеков, Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі ғылым комитет төрағасының орынбасары. Елеман Айбулдинов, Қазақстан Республикасы жоғары білім министрлігі жандағы жас ғалымдар кеңесінің төрағасы. Ләззат ханым Мылтықбаева бүгін бізде қонақта. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Ғылым қоры ақпараттық талдау департаментінің директоры Айгерім Серікжанова студиямызға үлгеріп келіп қосылды. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті саясаттану кафедрасының постдокторанты. Әрі қарай бізде Дархан Балпанов мырза келіп отыр. Ассалаумағалейкум. Ұлттық аграрлық ғылым беру білім беру орталығы басқармасының төрағасы. Ақерке Абылайхан бар, PhD докторы, химия ғылымдарының кандидаты. Және Асхат Далабаев, техника және технологиялар министрі. Сонымен қатар алдағы минуттарда құрметті көрермен Нұрбол Аппазов профессор мырза Қызылорда қаласынан бізге арнайы скайппен қосылатын болады. Қараңғылықты қарғама кем дегенде бір шам жақ. Біздің бүгінгі ғалымдарымыздың әрекеті осыған келетін сияқты. Жағдай жасалмаса да өз үлестерін қосу үшін талпынып жүргендер көп, жетістіктері де аз емес. Бастысы нәтиже бар. Дәл осы тақырып төңірегінде тілшіміз бейне сюжет дайындаған, бірге көріп алайық. Қазақстан әлемді ғылыми және технологиялық жаңалықтармен жиі қуанта бермейді, бірақ ел ішінде аратұра ғылыми және революциялық технология жаңалықтары шығып тұрады. Мысалы, елімізде буын сүйектерін алмастыру соңғы 5 жылда ғана нақты іске аса бастады. Қажетті шикізат болғанымен оны терең өңдейтін мүмкіндік болмады. Сондықтан технологиялық университет ғалымдары 7 жыл бұрын ірі ғылыми жобаны қолға алған. Нәтижесінде адам сүйегін алмастыратын импланттың 14 түрін жасап шығарды. Мынау мысалы жамбас сүйекке арналған пластина деп аталады. Екі түрін және пациентке орнатқанбыз. Олар қазір сынақтан өтіп жатыр. Мынау мысалы омыртқа арасындағы грыжа, протрузиялар болған кезде соларды емдеуге арналған кейдж деп аталады. Осының 17 данасы қазіргі күнгі пациенттерге орнатылды және де сынақтан өтіп жатыр, клиникалық сынақтан. Ал Қызылорда тұрғыны тоқты да, желді де, күнді де қажет етпейтін ерекше құрылғыны құрастырып шығарды. Қуаты бір өнеркәсіптің өзін электр энергиясымен қамтамасыз етуге жетеді дейді. Это моя сороковая сборка, можно сказать. Бұл менің 40-шы прототипім. Қателіктер көп кетті. Нәтижесінде ойлағанымдай құрылғымды құрастырып шығардым. Бұл арқылы электр энергиясын алуға болады, сонымен қатар суда тартуға болады. Ғарыш саласында қазақстандық инженерлердің жеткен жетістіктері де аз емес. Әзірге геостанцияларды, ірі аппараттарды жасай алмасақ та, ғылыми бағытта жұмыс істеп жатқан жер серіктері отандық өнім. Ғалам компаниясының мамандары құрастырып шырған. Әуелде тәжірибелік мақсатта басталған жоба бірнеше жыл бойы тұрақты қызмет көрсетіп жатыр. Жобалау, құрастыру, тіпті сынау алаңдары да Астанада орналасқан. Отандық ғылымның жетістігі көп. Барынша бағдарлама барысында дәл осы тақырып төңірегінде көбірек әңгіме қозғауға тырысатын боламыз. Алдымен ғалымдарымызға қаншалықты жағдай жасалған, осыны таразылап алайық. Әлемде мемлекеттің сапаға көзқарасы ішкі жалпы өнімнің ғылымды дамытуға бөлінетін қаражатының пайыздық деңгейімен өлшенеді. Дамыған елдерді салыстырып инфографика әзірледік. Дәл қазір экранға шығатын болады. Назар салатын болсақ, Израильдегі
елдегі көрсеткіш 4,6%, Швецияда 4%, Жапония 3,4%, АКШ 2,7%, Германия 2,5%, Ресейде 1,125% болса, Қазақстанда 0,13%. Бұл қаржыны көбейткеніміз бірнеше жыл бұрын мүлдем аз болатын. 2025 жылы 1%-ке жеткізу межесі қойылып отыр. Шамамен ол 1 триллион теңге қаржы. Тапсырманы орындай аламыз ба? Алдындағы студияда таныстырып өткеніміздей, министрліктен арнайы келіп отырған қонақтарымыздан сұрап білсек, Думан аға, Еламан аға, жалпы қалай ойлайсыздар? Талап осы дүниелерді қорытындылап жүзеге асыруымыз мүмкін бе? Қаржы бөлу жағы жалпы қалай болып жатыр? Әрине мүмкін. Бүгінгі таңда елімізде 2026 жылға дейінгі ғылымды дамытудың тұжырымдамасы бекітілді. Сол сияқты ғылымды дамытудың ұлттық бағдарламасы, жобасы жүзеге асырылуда қазіргі таңда. Осы құжаттық бағдарламалардың барлығында, жаңа өзіңіз айтып өткенде, 2025 жылға қарай ғылымға деген қаржыны 1%-ке шықты, жалпы шыққанның 1%-ке жеткізу мақсаты бекітілген. Олардың барлығы тиесілі жаңа қаржы органдарымен бекітіліп, жаңа бағдарламаға жоспарға отыр. Сондықтан бұл межеге қол жеткізу әбден мүмкін. Сондай-ақ осы соңғы 2 жылдың өзінде салыстырып қарағанда, қазіргі таңда жалпы ғылымға бөлінген қаржының көлемі 2 есеге артып отыр. Сол сияқты бұрындары, мысалы, қазір өзі жалпы ғылымды қаржыландыру, жаңа грант қаржыландыру деген бар, бағдарламалық нысаналы қаржыландыру және базалық қаржыландыру нысандары бар. Сондай-ақ осы өткен жылы осы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес ғылым туралы заңға өзгерістер енгізіліп, қандай? Қазір жаңағы іргелі ғылыми зерттеулермен айналысатын ғылыми ұйымдарды тікелей қаржыландыру формасы, нысаны жүзеге асыруда бүгінгі таңда. Сол сияқты бұл жерде жаңа біздің осы еліміздің мәдениетке, қазақ тіліне, қазақ әдебиетіне қатысты зерттеулермен айналысатын ғылыми ұйымдардағы жаңағы жалпы ғалымдар, жетекші ғалымдар тұрақты еңбек ақы алатын деңгейге қол жеткізіп отырмыз. Еламан аға, сіз осы сауалға байланысты. Іс жүзінде практикада ғалым ретінде қосарым. Біз енді мына ғылымға бөлінетін қаржының көбейіп жатқанын өзіміз сезіндік. Себебі жылына, осыдан 3-4 жыл бұрын, жылына бір-ақ рет конкурс болатын. Егер сол конкурс нәтижесінде ғалым өзіне грантын ұтып алса, жаңағы бағдарламасын ұтып алса, қаржыландырып, 3 жылда бір жобасын іске асырар еді. Қазіргі уақытта осы қаржыландыру мөлшерінің көбейгеніне байланысты жылына 4-5 конкурс өтеді. Оның ішінде түрлі үлкен конкурс бар, жас ғалымдарға арналған конкурс бар, постдокторантураға арналған конкурс бар, бір жылдық конкурс болды, 27 айлық конкурс болды. Ол грантқа байланысты. Бағдарламалы, нысаналы қаржыландыру көзін санамағанда. Яғни ол практикада іс жүзінде іске асып келе жатқанын көріп отырмыз. Яғни 25 жылға дейінгі жаңағы 1%-ға жеткен бойдағы біздің конкурстарымыздың саны көбейіп, жақсы нәтижесін көрсетеді деген сеніміз мол. Яғни барлық тапсырманы игеруге мүмкіндік бар, қаржылай жағдай да жаман емес дейсіздер. Солай ғой. Я, елімізде 22,565 адам ғылыммен айналысады екен. Кешіріңіздер. Бұл 90-шы жылдармен салыстырғанда 2 есеге төмен. 36% жастар құрайды. Ғалымдардың санын 35 мыңға жеткіземіз деп жүрміз. Бізге сан ба, әлде сапа ма маңызды деген сұраққа қатысты барлық студия қонақтарының жауаптарын біліп көрсек. Ләззат ханым бар бізде, Айгерім. Жалпы мен бұл сұраққа қатысты жаңа өте жақсы мәліметтер берілді. Мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде катализ бойынша диссертация қорғап, сосын Германияда да химия саласында диссертация қорғадым. Бұл жерде ең бір айырмашылық, жалпы енді Қазақстан үшін не керек, өндіріс керек, синтез жасау. Сондықтан бұл жерде жаңа инфраструктураны жақсарту. Сондықтан қаражат мәселесі өте өзекті. Бүгінгі таңда қаражаттың бөлініп жатқандығы ол керек.
Біріншіден біз жаңа синтездік жасау үшінде лабораторияларымызды дұрыстауымыз керек, ол жасырын емес. Қазір барлық лабораториялар заман талабына сәйкес келеді деп, мен мысалы айталмаймын. Ол үшін қандай өтініштер немесе әрекеттер болу керек деп ойлайсыз? Сондықтан қазір бүгінгі таңда мына ғылыми жоба шеңберінде осы лабораторияларды жабдықтауға көп көңіл бөлсе, университеттерде әйтпесе біз кез келген өңірлерде жеке лаборатория ашпаймыз ғой. Кез келген өңірдің экономикасына жұмыс жасайтын орта бұл университеттер. Сондықтан мен жалпында Назарбаев университетінің базасында көптеген зерттеу аппараттары, лабораториялар өте керемет жабдықталған. Ол жерге барып көріп те жүрміз. Сондықтан ғалымдарына зерттеу аппараттарын барлығын бірге қолдансақ, мен өз тәжірибеммен айтар едім, мысалы, кезінде диссертация қорғаған уақытта біз анализдің нәтижесін 3 ай күтетінбіз. Германияда жасаған уақытта бір күннің ішінде біз зерттеу нәтижесін алатынбыз. Сондықтан қазір қадамдар жасалынып жатыр. Және мына жастардың білімге, ғылымға құштарлығы бұл осы тақырыптың жаңа Нобельфесттің біздің Қазақстанда өткізіліп отырғаны, осы ғылымның насихатталуы бұл керек ақ. Себебі сыйлығына қатысты тақырыпқа тағы да тоқталатын боламыз. Жалпы мына жастарға қатысты енді мен болашақ бағдарламасымен шетелде оқыдым ғой. Сондықтан мына ғылымға құштар жастардың саны, әсіресе бұл жерде сіз өте жақсы жаңа айтып өттіңіз ғой, санға әлде сапаға көп көңіл бөлеміз бе деп. Бұл жерде шетелде көп жастар оқыды. Ғылымның тілі ағылшын тіліне екенін мойындауымыз керек. Қазіргі таңда біз бір керемет жаңалық ашамыз дегенмен ғылымның 95% ашылып қойған. Оқыған студенттер бізде көп. Оқыған саны көп бізде. Оқыған студенттер көп. Сосын жаңағы шетел көрген студенттер көп. Елге оралып ғылыммен айналысамыз деген ниетте жүр. Сондықтан қазір қоғамның, үкіметтің қолдауы болады деп отырған уақытта біз ең басты осы келген, елге оралып жатқан жастарды, елде жүрген жастарды, мен айтпаймын тек қана шетел көрген жастарды деп, осы ғылымға құштар жастарды біз жағдай жасап, қатарса, яғни жалақыға осы жерде тоқтала кетсек. Әрине, қалай жағдай түтірден. Жалақылары шамамен бізде студент магистрден я келіп отырған. Иә. Әрине. Агерке ханымның жалақыңыз қанша деп сұрайыншы ең алдымен сізден. Мен енді жас ғалым кеңесінің төрағасы болғанмен Атырау университетінің ғылым жөніндегі проректормын. Сол жерде жалақым бар, енді директорлар кеңесімен. Шамамен ең болмаса. Енді ол құпия емес, енді мен үшін белгілі ғой, бірақ енді жеткілікті. Көрермендер қызығушылық білдіріп хат жолдап жатыр екен. Оған келеміз. Аха, жақсы. Жаңағы Ақерке ханымның айтатынына қосымша, мысалы ғылымға жастарды тарту бойынша кезінде 2010 жылмен салыстырғанда 2010 жылы докторантураға 200 ғана грант берілетін. Өткен оқу жылында жазғы қабылдау комиссиясында 2000-ға жуық грант бөлінді үкімет тарапынан. Бұл үлкен көрсеткіш. Яғни 10 есе көп ғылымға бізге жастарды тарту мүмкіндігі пайда болды деген сөз. Бұл бір жағынан. Екінші жағынан мемлекет басшысының тапсырмасымен жас ғалым постдокторантураға байланысты бағдарлама гранттық қаржыландырумен жүріп іске асып жатыр. Бүгінгі таңда 337 жоба іске асырылып осы конкурстардың нәтижесінде. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Енді бұл жерде жас ғалымға жаңа жетекшісіне 500 мың теңге деген жалақы қою сол конкурстық құжаттамада бекітілген. Сол себепті енді ғылымға жастарды тарту мүмкіндігі қарастырылған. Енді жаңа сан дейсіз бе, сапа дейсіз бе деген сұраққа бірінші бізге сан керек. Сосын бәсекелестік пайда болады, сонда сапа шығады. Сіз айтып отырған жобаға қателеспесек, яғни қандастарымызды да өзге елдегі қазақтардың да атсалысуына мүмкіндік бар. Соны толтырып кетіңізші, көрермен үшін арнайы сіздің айтарыңыз маңызды. Енді статистикам жоқ, бірақ дегенмен де шетелден оқып жүрген, шетелде жүріп, қазір диссертациясын қорғауға жақын мезетте жүрген біздің қандас ғалымдарымыз осы конкурсқа қатысып, отандық жаңағы ғылым және жоғарғы білім министрлігінің қаржыландыруына ие бола алатын мүмкіндігі бар екенін айта аламын. Түсінікті. Десе де біздің осы студияда айтқан жалақы мәселесі толық ашылмай қалған сияқты. Егер студия қонақтарын сіз өзіңіз айтыңызшы, нақтылап жалпы орта есеппен айтыңызшы, мына суммамен мына теңгенің көлемінде деген сияқты. Өйткені президентіміздің осы тақырыпқа байланысты өте белсенді атсалысатынын айтып өткен еді. Айтып өткен ұлттық статистика бюросы бар. Осы бюроның мәліметі бойынша 2020 жылы ғылыми зерттеу
институттарындағы ғалымдардың орташа жалақысы 152 мың теңгені құраған. 2020 жылы. Ал қазір? Бұл сол кездегі жаңағы нарықтағы орташа жалақының 72% ғана құрайды. Яғни төмен жалақы болып есептелген болған. Осы тақырыпқа президент араласқаннан кейін өсті ма баға? Иә, жаңағы айтып өттім ғой жаңа. Былтырғы біз заңға, нормаларға өзгерістер енгізу арқылы қазіргі таңда бұл жалақы шамамен 270 мың теңгеге дейін көтерілді. Бұл базалық жалақы. Жаңа сіз ғылыми зерттеу институтында жұмыс істейсіз, базалық жалақыңыз тұрақты. Жыл бойы тұрақты 12 айға алып келетін. Ал бұрын бізде... Демек қосымша тағы да табыс болуы мүмкін ғой? Міндетті түрде. Ол жаңағы біздің гранттық және бағдарламалық нысаналы конкурстардың нәтижесінде ол міндетті түрде оның үстінен тағы қосымша қаржыландырылады. Жаңағы өзіңіз айтып өттіңіз ғой, 90 жылдардың басында 40 мыңға дейін бізде ғалым болса елімізде, қазіргі таңда 22 мыңға жуық. Иә, екі есе азайып кетті. Бұның азаюының бірден бір себебі осы жалақының тұрақсыздығы болған еді. Бұл үлкен мәселе болған, жаңағы ғылыми қауымдастық жағынан көтерілген үлкен мәселе болған. Осы мәселені шешуге мемлекет басшысы араласып, ғылым туралы заңға өзгерістер енгізіп, қазіргі таңда бұл бағытта жұмыстар атқарылып жатыр. Иә, шүкір дейміз. Мысалға ғалымдар зерттеу жүргізу үшін бір қаладан екінші қалаға жол жүріп жатады, жұмыс бабымен деген сияқты. Осындай іссапарлар кезінде қаржыландыру қаншалықты жақсы? Тәжірибеде көргендер болса. Жалпы айлық жөнінде айтып кетсем. Айтыңызшы, бізге сол тақырыпқа тығыз болып тұрған аграрлық секторды мен басқарып отырмын қазір жалпы ғылым және білім саласындағы. Алдыңғы жылы президент Қасым Жомарт Тоқаев айтты, жетекші ғалымдарға жалақы береміз деп. Тұрақты жалақы береміз деп. Бірақ өкінішке орай жетекші ғалым болу үшін бір 15 жыл керек жас ғалымға. Университет деңгейі келген ғалымға деймін де. Сонда жетекші ғалымның алдында бір 10 шақты кіші ғалым, инженер ғалым, лаборант ғалым, соның бәрі қалып қойды да. Осы мәселені негізі қазір күрделі көтеруіміз керек деп ойлаймын. Аграрлық секторды алып келсек, бізде нақты тұрақты айлық жоқ. Бізде конкурс бар да. Мен ойлаймын, бұл біздің Қазақстан үшін аграрлық еліміз деп санасақ, аграрлық ғылымды дамытамыз десек, ол дұрыс емес деп санаймын да. Себебі салыстырып келгенде, салыстырып келсек, Ресейде тұрақты айлық бір 150 мың теңге алады. Ғалым болса, ол ғылым институтта істесе. Конкурсқа қатысса да қатыспаса да, қатысса да, бізде бәрі конкурсқа тірелген. Бір сортты шығару үшін жаңағы топ бидайдың, біз бидай шығарамыз, мақтанамыз ғой, біз мақтанатын жетістіктеріміз көп. Иә. 8-10 жыл керек. Асығын конкурсты 3 жылға береді. 3 жылда сен ұтып аласың конкурсты. 3 жылдан ұтып алмасаң, ол ғылым топтысын таратып жіберу керек пе сонда? Сондықтан да біз айтамыз, біз аграрлық ел болсақ, азық-түлікті дамытамыз десек, бізге дұрыс заңдар керек, аграрлық заңдар керек та. Оның ішінде міндетті түрде лаборанттан бастап, кешеден бакалаврдан келген баланың тұрақты айлық беру керек. Қазір бізден көп шенеуніктер айтады, бізде ғылымда жетістік бар ма, олардан пайда бар ма дегенде әңгіме айтады да. Сонда біз жетістікке айналып келсек, қазір біз бидайды 50% біздің ауыл шаруашылық тәжірибелік станциялар тұқым шаруашылығын дамытып отыр, қамтамасыз етіп отыр елімізді. Солар, былай қарасаңыз, өз бетімен күн көріп отыр да. Соны пайда бар ма деген сұраққа соған мен жауап айтып отырмын. Салыстырып келгенде Өзбекстанда меңгеруші, лаборатория меңгерушісі алысқа бармай қояды, біз басқа елдерге да. Бізде айтады, не басқа елді қараңдар, біз капитализмге бара жатырмыз, Америкаға бара жатырмыз деп. Америкада Национальный институт здоровья деген бар, NH деген, NH, Национальный институт здоровья. Біз олармен жұмыс істедік те 5 жыл бойы. Айлықтар 5000 доллар, тұрақты айлық. Өте керемет. Тұрақты сіздің тақырыпты біз алдағы минутта көбірек талқылағымыз келіп отыр. Ал дәл қазір мен Ақерке ханымға уақыт беріп үлгерсем, өйткені бұл кісіде маңызды жиналыс бар екен, санаулы минуттарда бұл кісі яғни кездесуге кету керек. Біздің студиядағы Ақерке ханым бірнеше тілді, оның ішінде қазақ, орыс, ағылшын, неміс тілдерінде еркін сөйлейсіз. Сонымен қатар химия, жаратылыстану, философия ғылымдарын меңгерген екенсіз. Осының барлығына қалай үлгересіз? Сізді көріп отырған сіңлілеріңізге, мүмкін інілеріңізге осы жолға келгісі келсе, қысқа нұсқа қандай кеңес айтар едіңіз? Жалпы енді мен өзім негізі Абай елінің тумасымын. Бұл жерде ең басты құндылық бала кезімнен маған білім мен ғылым болды. Осы бүгінгі таңда қоғамның құндылығы осы деңгейге жеткенімізге қуанамын. Сондықтан енді оны мен айтпай ақ қояйын, бірақ оны Абай атамыз айтып кеткен ғой. Қалай үлгеріп жүрсіз осының барлығына? Тек қана мақсат ретінде мен өзіме өмірде мақсат ретінде сол білім қууды қойдым, мақсат қылып. Сол бір кризис уақыты болды еліміз үшін, сол уақытта да енді көпшілік ата-анамды айтатын, мектепке барып жұмыс істей бер, университет бітірдің ғой деп.
бірақ сол қиын кездерде диссертация қорғадық қазгуда, одан кейін мына болашақ бағдарламасы деп атап өтіп үлгердіңіз. Бар ма? Бар, үш патентім бар. Ол жаңағы көмірді каталитикалық гидрогендеу, яғни көмірден бензин, мазут, керосин алу процесі. Ал Германиядағы жұмысым ол металлорганикалық металл форматтарын синтездеу. Ол жердегі жұмысым тікелей Басаев компаниясына өндірісінде қолданылды. Бұл жерде тағы бір айтып кететінім, енді келесі пікірталасқа бір маңызды болар деп ойлаймын. Мен Қазақстанда 3 жыл ғылыми жұмыс жүргіздім ғой, каталитикалық гидрогендеу. Бірақ оның өндірісі бүгінгі таңда әлі жоқ. Ал Германияда бірден өнімдеріміз жаңағы, маған ол жерде диссертация қорғау үшін публикация маңызды болған жоқ. Өнімді алу, оны өңгіріске енгізу. Кезінде білесіздер ғой, мына CD дискілер болды ғой, осы 17-20 жыл бұрын. Менің өнімдерім бірден осы Басаев компаниясында металл дискінің бетін металдандыру процесіне қолданылды. Сондықтан бұл жерде ең бастысы, біз техникалық ғылымдарды, жаратылыстану ғылымдарын көпшілік жастар ойлайды, бұл қиын деп. Бірақ менің ойымша бұл өте қызықты. Сондықтан жасөспірімдерге сіздердің осы насихаттап жатқандарыңызға үлкен рахмет айтамын. Және мына қазақ тілінде теледидарды көріп отырған жастарға айтарым, ғылымға, білімге бет бұрсаңыздар, оның игеруге қазақ балаларының, қазақ жастарының білімі де, деңгейі де жетеді. Сондықтан бұл жерде тек қана ағылшын тілін меңгеріп, бүкіл қазақ халқын ағылшындалар дырамыз деп айта алмаймын. Сондықтан қазақ тілімен де жетістікке болады. Ағерке ханым, сізге көп-көп рахмет. Ары қарай да сізге ерекше жетістіктер тілейміз. Ары қарай біз сізді қазір санаулы минуттарда жиналысымызға шығарып салуға тырысамыз. Және тақырыпты ары қарай өзге қонақтармен тікелей эфирде талқылайтын боламыз. Тәуелсіздік алғалы қандай ғылыми жаңалықтар ашылды, қандай зерттеулер жүріп жатыр, жарнамадан соң тарқатамыз. Бізбен бірге болыңыз, арнадан алыстамаңыз. Тікелей эфирде айтарым бар, отандық ғылымды дамытуды сөз етіп жатырмыз. Бағдарламаның алғашқы бөлімінде біраз мәселені қозғауға тырыстық, оған қарамастан нәтижелі жұмыстың да көп екеніне көз жеткізуге барымызда салып жатырмыз. Солардың бірі қызылордалық Нұрбол Аппазов мырза бізге скайп арқылы қосылып отыр. Ол мырза бізде Паркинсон және Альцгеймер ауруларының алдын алуға арналған препараттар ойлап тапқан екен. Біз қазір байланыстамыз. Нұрбол мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қайырлы күн. Қайырлы күн. Бізді жақсы естіп тұрсыз ғой. Дәрілік препаратты дайындау үшін түйеткен... Сіз дайындаған дәрілік препаратты дайындау кезінде түйеткенегі өсімдігі пайдаланған екен. Осы туралы өзіңізден естісек, нақты айтып кетсеңіз. Нұрболаға? Нұрболаға, бізді естіп тұрсыз ба? Сұрақты тағы бір қайталай кетейін. Я, бізде өкінішке қарай техникалық ақаулықтарға байланысты желі үзіліп қайта қосылып жатыр. Нұрболаға? Я, тыңдап тұрмын, жаңыз үзіліп кетті. Сұрақты есте алдыңыз ба? Сіз дайындаған... Қауіп естіген жоқ мұ? Жалпы... Альцгеймер және Паркинсон ауруына қарсы белсенділігі бар заттар әзірлеу бағытында қазіргі таңда жұмыстарды атқарып жатырмыз. Әлі препарат күйінде дайын болған жоқ. Неге? Өйткені бұл өте қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің бірі. Біз өзіміздің жергілікті Қызылордада өсетін өсімдік бар, түйе жантақ деген, жантақ деген шөп бар. Соның құрамында биологиялық белсенді флавоноидтер қосылыстар көп болып табылады. Бірақ олардың бір кемшілігі суда ерігіштігі нашар. Мен енді өзім жаңа медицина саласындағы, нейробиология саласындағы маман емеспін, мен химикпін. Біз шетелдік еуропалық ғалымдармен бірігіп жұмыстарды атқарып жатырмыз. Енді қазіргі таңда әртүрлі фуллерен, фуллеринол деген наноматериалдар бар көміртек құрамды. Міне осыларды жаңағы флавоноидтармен байланыстыратын болсақ, қазіргі таңда біз сондай жұмыстарды атқарып жатырмыз зертханамызда. Әрі қарай соның жаңағы суда еритін қасиетті артады. Одан бөлек жаңағы аурулардың пайда болуына алып келетін амилоидты фибрилдер деген белокты дұрыс емес құрылымда белок қосылыстар түзіледі. Сол қосылыстар түзілетін болса, мынау жаңағы ауруларға, жаңа айтылған ауруларға алып келетін жағдайы бар.
осы бағытта қазіргі таңда көптеген әлемнің ғалымдары жұмыс істеп жатыр, бірақ әлі нәтижеге жеткен жоқ. Біз енді бізде де әлі оң нәтижеге қол жеткізген жоқпыз, бірақ сол бағытта жұмыстарды атқарып жатырмыз. Мынау гематоэнцефалический барьер дейді, сол барьерден көп қосылыстар өте алмайды миға әсер ету үшін. Сол себепті біз мынау наноматериалды, көміртек құрамды наноматериалдармен әрекеттестіргенде содан өтіп, жаңағы мен айтып өткен амилоидты фибрилдердің түзілуіне кедергі жасайтын, яғни бұл процесті ингибирлейтін қасиеті, тоқтататын, тежейтін қасиеті бар. Сол арқылы бұл аурудың әр қарай дамуын тоқтатып, адамның өмір сүру сапасын жақсартады деген біздің алдағы уақытта сеніміміз бар. Сол бағытта біз жұмыстарымызды атқарып жатырмыз. Өте жақсы. Ал ғылыми жұмысыңызға қанша уақыт арнадыңыз? Және бұл жобаны дайындауға не себепші болды? Ой, идея жалпы қайдан келді деген сұрақ қой. Жалпы біз шетелдік, яғни еуропалық негізгі біздің координатымыз Португалиядағы университет, Нова деген университет бар, яғни Лиссабонның жаңа университеті. Сол жақтың ғалымдарымен біз көптен бері бірігіп жұмыстар атқарамыз. Енді біз бұл бағытта бүгін ғана бастап кеттік деп айта алмаймыз. Олар да өзінің бағытында жұмыстарды атқарып жатыр. Біз осы түйе жантағы мен жантағының құрамынан флавоноидтарды алу бойынша, олардың басқа ауруларға белсенділігін анықтау бойынша біз бұрын соңды жұмыстар атқарғанбыз. Қазіргі таңда енді осы еуропалық әріптестерімізбен бірге осы бағытта жұмыстар атқарамыз деп қазір осы жұмысты бастаған болатынбыз. Негізі бұл горизонт 2020 еуропалық еуроодақтың жобасы бойынша басталған болатын. Бұл жобаны біз 18 жылдан бері бердік, бірақ көп енді жоба жазу кезінде өзінің нелер болды, ескертулер болды, жоба берушілердің сол ескертулер жөндеп 19 жылы қайта бергенбіз, ол кезде де өтпеді. 20 жылы біз бұл жобаны ұтып алдық, бірақ ол кезде де мынау пандемияның басталуына байланысты қаржыландыру бізді кештетіп, өткен жылы басталды, 21 жылы. Сөзіңізге қарасам, бұл препарат қазір қолданыста бар ма, жоқ па деген сұрақ туындап отыр. Мен өзім жұмысын басында айтқанмын, біз препарат күйінде әлі келген жоқпыз. Негізгі біздің ғылымның бағыты, біз әсер етуші затты алу. Әсер етуші заттарды аламыз, біздің зертханамызды әрі қарай еуропалық әріптестеріміз оларды сынақтан өткізеді. Яғни биологиялық сынақ дейді, сол сынақтан өткізгеннен кейін барып, біз оның белсенділігі бар ма жоқ па анықтаймыз. Қазір осы стадияға енді келеміз. Жақында сол еуропалық елде симпозиум ұйымдастырғанбыз, сол симпозиум негізінде біз жұмыстарымызды бөліп алғанбыз. Сол жұмыс бойынша қазір өзіміздің синтетикалық, яғни химик ретінде синтетикалық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Синтез жүргізу, әрі қарай осы қосылыстарды біздің тағы бір әріптесіміз, Нидерландтағы әріптестеріміз осы жұмысты әрі қарай жалғастыратын болады. Түсінікті, Нұрбол мырза, уақыт бөліп бізге байланысқа шыққаныңыз үшін сізге алғысымыз шексіз. Сәттілік серік болсын дейміз. Коронавирустың кезінде де ғалымдарымыз препарат ойлап тапты. Індетті анықтайтын тестті де қолданысқа енгізген еді. Айтыңыздаршы, студиядағы қонақтарға байланысты осы жерде сұрақ қойғымыз келіп отыр. Тағы да өзге мақтанатын қандай жобалар бар? Ләззат ханым. Жобалар туралы айтсақ, мысалы елімізде іргелі ғылым дейді, мысалы қолданбалы ғылым бағытында да жобалар бар. Негізі біздің ғылым көрі негізінен ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру бағытында жұмыс жасайды. Ол коммерцияландыру дегеніміз ғылыми нәтижелерді өндіріске енгізіп, оны табыс көзіне айналдыру деген сөз. Осы салада алатын болсақ, бұл жерде бізде көп деген жобалар іске асып жатыр. Мәселен, денсаулық саласы, ауыл шаруашылығы саласы, өндіріс саласы, басқа да білім беру саласы сияқты әртүрлі салаларда, мысалы, бір ғана ауыл шаруашылығы саласында бізде мақтанып айтатын бір жобаны атап өтіңізші. Бір жоба деп мен енді бір жобаны маған бөліп қиын, бірақ бізде жақсы жобалар көп. Мысалы, бізде ең көп табыс тауып жатқан жоба, мысалы, бізде информациялық, қалай десем болады қазақша айтқанда, қорғау компьютерлер жасау, да, компьютерді Қазақстанда құрайды. Ол, мысалы, шетелден әкелген барлық оның құрамалас бөлшектерін тазартып, ол өте, қалай дейді,
безопасности, қауіпсіздігі жоғары компьютерлер дайындайды. Мысалы, осы жоба өте жақсы табыс тауып отыр, мысалы, да, ол қазірде жұмыс жасап жатыр. Қазірде я жұмыс жасап жатыр Алматы қаласында, олар 1,5 миллиардтай кіріске шықты, мысалы. Сол сияқты, мысалы, дәрілік заттар шығарып жатыр, да, мысалы, Рози Фунгин жақпа майы, да, ол бізде өңгірске енгізілген әртүрлі, мысалы, вакциналар, малдың құтыруына қарсы вакцина сияқты, да, ондай да жобаларымыз бар. Сол сияқты химия саласы бізде кішкене артта қалып келе жатқан сияқты көрінеді, я, бірақ бізде де химия саласында да, мысалы, бетке жақпа май сияқты, шампунь сияқты, сондай өндіретін жоба бар, мысалы, да, шұғыла шүңгет деген. Неге сондай ерекше жобалардың бар екен, көп екен, сізден естіп отырмыз, көп көрермен біз білмейміз деп бізге хат жазып жатыр екен, да, олардың естілмеуінде, білінбеуінде не себепте ойлайсыз? Жарнамаз ба? Бізде енді, мысалы, 150-ден астам өндіріске енгізіліп, жұмыс жасап жатқан жобалар бар. Я, біз өз тарапымыздан оларды газеттерге, журналдарға шығаруға тырысамыз. Осы телевизия саласымен де көп байланысамыз. Бірақ бізде кішкене осы ғылыми нәтижелердің халыққа жете бермейтіні, мысалы, іргелі ғылымдардың нәтижесі ол арнайы журналдарда ғана жазылады. Оны тек қана ғалымдар оқиды. Сондықтан оны қарапайым жалпы халыққа қызық болатындай тілде жеткізу үшін, меніңше осы әрбір ғылыми институтында осы жалпы қоғаммен байланыс жасайтын журналист мамандар жұмыс жасау керек. Олар, мысалы, ғалымның айтқан сөзін екінің бір түсіне бермейді. Оны былай түсінікті жарнамаға лайықты қылып жеткізіп отыру керек. Шындығында да өте жақсы жетістіктердің халыққа жетпей жататындығы кішкене қынжылтады. Осы орайда Асхат бауырымызды да сөзге тартқым келіп отыр. Бізде жас маман, магистр. Сізді қателеспесем, майға қатысты жобаңыз бар екен деп естіп жатырмыз. Сол туралы өзіңіз қысқа нұсқа толықтыра кетсеңіз. Жалпы қазіргі таңда жүргізіп жатқан жобамыз майдың құрамындағы қауіпті адам ағзасына, жаңағы тамақты дайындаған, қыздырған кезде қауіпті қосылыстар түзілетіні пайда анықталды әлемде. Соған байланысты, жаңағы кедендік одақтың техникалық регламентіне байланысты, осы қосылыстардың мөлшерін төмендету туралы жаңағыдай критерий қойды. Соған байланысты, біз қазіргі таңда жаңағы ол заттар глицидил эфирлері деп аталады. Солардың құрамын төмендету үшін жаңағы осы біздің май зауыттарымыздағы бар технологияларды жетілдіру жұмысын жүргізіп жатырмыз. Және де одан да басқа, қазіргі таңда ол жүргізіліп жатыр, ол әлі басталған жоба, әлі біткен жоқ, біткесін патент алынады, статьялар, мақалалар шығады, содан кейін уже жариялы. Жоспар бойынша. Бір жылдан кейін болады ол технология. Ол тамақ қауіпсіздігі жөнінде бізде де жобалар бар. Мысалы, ПТР тестілеу дейді тамақты, да? Мысалы, кейде халал өнім деп айтады. Оның ішінде шошқа өнімі кетіп қалған жоқ па, жоқ па, бар ма, жоқ па, соны тексеретін, немесе ГМО дейді ғой, гендік модификацияланған өнімдер кетіп қалған жоқ па. Сондай да бізде сол ПТР тестілеу жобасы енгізілген. Ол жобада өте жақсы бізде табыс тауып отырған жобалардың бірі. Сол сияқты басқа да, мысалы, майдың құрамында өсімдік майы, мысалы, не деп, жануар майы деп сатылады, ол сары май деп, оның ішінде өсімдік майы қосылып кетеді. Ол шынымен өсімдік майы қосылып кетті ма, жоқ па, сүт, мысалы, сүттің құрамында басқадай бөгде қоспалар жоқ па, ондай жобалар да бар, іске асырылған, жүріп жатыр. Қазір бір нақты нәтиже демекші, осы ауыл шаруашылығында, қазір нақты нәтиже біздің қарабалық тәжірибелік станцияда сорт шығарды, айна деген. Соны қазір 2 миллион гектарға егіліп жатыр. Жалпы енді Қазақстан бойынша орта шама малып кегенде бидайдың егісінің шығымы 12-14-тен айналғытса, ол сорттың біз бейілгі нәтижесі 30 центтер ортадың айналып кегенде. Құрғақшылыққа осы жалпы біздің аумақтарға арналған сондай нақты қазақстандық сорт болып саналады ол. Келешекте біз ойлаймыз, қазір 2 миллион шамасында гектар қолданылатса, 5 миллионға дейін барады оның қолдану деп сол нақты бір сорттың өзі. Керемет, тамаша. Елімізге Нобель сыйлығының иегерлері келген. Біз олардан не үйренеміз? Әлемдегі ең атақты сыйлық қазаққа қашан бұйырады? Жарнамадан соң студия қонақтарынан барынша нақты жауап алуға тырысамыз. Экраннан алыс кетпеңіз. Музыка.
Нобель сыйлығы ата әлемге мәшһүр 117 жылдық тарихы бар атақты кімдер бұған дейін иеленіп үлгерген, ол қандай шарттармен беріледі? Дәл қазір әріптесім Ақбота дайындаған бейне сюжетке назар салайық. Нобель сыйлығы жер жаһандағы ең құнды әрі атақ абыройы үлкен сыйлық. Бес тіл біліп, алты елде жұмыс жасап, өнер табыстарын бес елде патенттеп келген Альфред Нобельден бақытты адам жоқ шығар сірә. 1833 жылы Стокгольм қаласында туып, 63 жыл өмір сүрген Альфред саналы ғұмырын жарылғыш заттар жасап шығаруға арнаған. Капсул, детонатор, динамит, түтінсіз дәрі жарылғыштардан бөлек 355 өнер табысты ойлап тапқан. Ол өзінің барлық байлығын осы сыйлықты жасау үшін аманаттап кеткен. Сол себептен болар Нобельді кім көрінген қанжығасына байлай бермейді. Физика саласынан атақты сыйлықты алғаш болып алған ғалым рентген сәулесін ойлап тапқан Вильгельм Конрад Рентген. Әдебиеттен лауреат атанған алғашқы адам австриялық әйел жазушы Берта фон Зутнер. 117 жылдық тарихы бар сыйлықтың құны уақыт өткен сайын артып келе жатыр. Ол жыл сайын ғылым, технология, медицина, бейбітшілікті сақтау бағыттары бойынша беріліп келе жатыр. Лауреаттардың қатарында Нельсон Мандела, Барак Обама, Эрнест Хемингуэй сынды алыптар бар. Сондықтан бәсекелестіктің жоғары болу себебін түсіндірудің де қажеті шамалы болар. Біздің елдегі ғалымдардың ішінде әлде бір де бір жан аталмыш сыйлықтың лауреаты атанбапты. Талапқа сай келмей жүрміз бе, жоқ әлде басқа да себептер бар ма? Осы орайда Думан мырза, қалай ойлайсыз? Жалпы жаңа айтып отырмыз ғой, ғылымды ұсынылған, өздері өтініш білдірген адамдар бар ма? Сізде ақпарат? Менде ондай ақпарат жоқ. Бірақ жалпы мысалы, қазір біздің ғылымның бір осы Нобель сыйлығына үміткер болады ау деген бір нені айтуға болады, жаңа Казвак вакцинасын айтуға болады біздің институттың мысалы. Осы әлемді жайлаған пандемия кезінде қажет болды, жаңа қоғам тарапынан, мемлекет тарапынан жаңағы ғылымның вакцина қажет болды. Мысалы біздің ғалымдар сол вакцинаны жасап, ол әлемдегі вакцина жасаған 5-6 елдің ішінде мысалы елімізді сондай дәрежеге көтере білді. Яғни сол жоба дайын, ұсынуға болады деп отырсыз, оны ұсыну үшін не істеу керек? Кім біледі? Оның әдейі өзінің талаптары бар әрине. Мерзімі болады, беретін уақыты болады. Естіп жүреміз жыл бойында, мысалы, экономика саласы, медицина саласы, химия саласы, техника саласы, жаңа айтып отырған бейбітшілік саласы әртүрлі уақытта өзінің нәтижесін беріп атады. Енді оның Нобель сыйлығын беретін жаңағы швед мекемесі, қоры соның талаптарын ашса, сол жерде сай, енді дәл қазір жатқа айту мүмкін емес шығар. Енді менің жас ғалымдар кеңесі төрағасы ретінде жаңағы айтқан 451 жаңа жобамыз бар. 451 жаңа ғылыми жетекші бар. Олар енді әлемнің түкпір-түкпірінен оқып келген, сол жерде тәжірибесін алып, елімізге таратып, елімізде соны іске асыруда жұмыс жасап атқан жобалар. Солардың біреуі Нобель сыйлығына сәйкес келіп, болашақта нәтижесін көреді деген үлкен сенімім бар. Бізде де сенім бар. Осы орайда мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Жер жаһанға танымал сыйлықтың иегерлері дәл қазір біздің елде арнайы тәжірибе алмасу процесін жүргізіп жатқан көрінеді. Дархан мырза, қалай ойлайсыз, бізге осындай шаралар қаншалықты өзгеріс алып келуі мүмкін? Мәселен, кейбір көрермендер осындай шараларды көрген кезде, бұл бізге не үшін керек, жай ғана ақшаны далаға шашып жатырсыздар, одан да мына жаққа жұмсау керек деп ақыл айтып жатады деген сияқты. Сіздің пікіріңіз осыған байланысты? Мен сұрақты дұрыс түсінбедім бе? Нобель сыйлығының лауреаттары қазіргі таңда Қазақстанда келіп, біздің мамандармен тәжірибе алмасып жатыр екен. Үлкен шара өту үстінде, 3 күндік. Сондай шаралар бізге қажет пе? Яғни оған арнайы қаржы бөлініп жатыр ғой. Қаржыны жай жұмсау деп саналады деп ойламайсыздар ма? Жоқ, менің білуімше, ол Нобель фестке бізде ұйымдастырушы ретінде былтыр қатысқанбыз. Осы коммерциализаландыру бойынша бір секциясын жүргізгенбіз. Ол Нобель фестке үкіметтің тарапынан менің білуімше ақша бөлінбейді. Оны жеке кәсіпкер жас жігіттер шетелде оқып келген, олар әртүрлі спонсорлар табу арқылы жүргізіп жатыр. Иә, және де көбінесе Нобель сыйлығының лауреаттары ақшасыз өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп жатыр.
Өткені біз өзіміз қатысқан кезде соны көрдік. Біз спонсорлық көмек сұрады, бірақ біз спонсорлық емес. Біз тек қана зияткерлік көмек қана көрсет аламыз дедік. Яғни көрермендер қаржы мәселесіне байланысты қатты алаңдамаса болады? Ол ешқандай да қаржы өкімет тарапынан бөлініп жатқан жоқ. Бірақ әрине бізге ол өте қажет. Өткені олар өзінің тәжірибесімен ондай жетістікке қалай жеткенімен бөлісіп жатыр ғой. Және де бізде көп жастар ойлауы мүмкін, ой, ол Нобель сыйлығына жету қайда деп. Сондықтан меніңше ол Нобель сыйлығының шарттарын, ол қандай шарттар орындалған жағдай ол беріледі. Соны меніңше былай кеңінен таратып отыру керек. Сол кезде жас ғалымдарда осы сыйлыққа мен де жете алады екенмін деген бір сенім болу керек. Сондықтан мен ойлаймын, бұл өте қажетті шара деп ойлаймын. Өте дұрыс айтасыз. Осы орайда Айгерімге сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз университетте жұмыс жасайсыз. Жалпы студенттер, жас мамандар арасында осындай бас қосуларға немесе байқауларға қатысуға деген ниет қаншалықты бар? Өзіңізде мысалға білім алып жүрген жандардың қатарындасыз. Қаншалықты ниет талпыныс болды өзіңіздің тарапыңыздан? Ақпараттық түсіндірме жұмыстар жақсы жүргізілсе, әрине біздің жастардың ішінде ондай шараларға деген қызығушылық өте жоғары. Бағана эфирдің басында өзіңіз де айтып өттіңіз ғой, қазақтың жастары олар интеллекті жоғары жастар. Сол интеллекті дұрыс пайдалану біздің қоғам үшін өте маңызды. Мен сеніммен айта аламын, біздің жастарға ондай іс-шаралар да қызық, ғылым мен айналысу да өте қызық. Дұрыс қолдау, дұрыс ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүру керек. Түсінікті. Ал айтыңызшы, біз бағанадан бері дамыту керек біз осы бағытты, жаңа дүниелерді ойлап шығаруымыз керек деп жатырмыз. Екен ол біздің еліміздің бренд боп, танылуына да үлес қосатын дүниелер. Ал өзіңіздің балаларыңызды болашақта осы бағытқа жіберуге қалай қарайтын едіңіз? Студия қонақтарының барлығын арналады осы сұрақ негізі. Сіздер айтып жатырсыздар ғой, дамыту керек, дүниелер жасалу керек деп. Өздеріңіз, үйдегі ұл қыздарыңыз немесе іні қарындастарыңызды осы бағытқа бағыттап жүрсіздер ме? Қалай қызықтырып жүрсіздер? Қуана-қуана. Мен мысалы ғылымға келу себебім, менің анам филология ғылымдарының кандидаты. Мен балалық шағымнан көріп өстім. Яғни анаңыз сізді бағыттады. Мақала жазумен, я әкем военный. Үнемі мақала жазып отырады, диссертациясын жазған уақытта мен соның куәсі болдым. Сондықтан бұл сала маған жат емес. Менің де балаларым соны көріп өсіп жүр. Одан бөлек біз ата әжесімен бірге тұрамыз. Әжесі мұғалім, ол кісі де үнемі кітап оқиды, зерттеумен айналысады. Сондықтан балалардың бойында ондай қасиетті, ондай қызығушылықты қалыптастыру маңызды деп есептеймін. Сіз енді ата-анаңыздың бағытымен келгеніңізді түсіндік. Ал өзіңіз балаларыңызды бағыттап жатырсыз ба? Не істеп жатырсыз? Мүмкін енді жастар өте кішкентай. Біреу үште, екіншісі алтай. Қай жастан бастау керек деп ойлайсыз онда жарайды? Қызықтыруда. Өздерінің белгілі бір бағытқа деген қызығушылығы пайда болады ғой. Ол 8-9 сыныпта пайда болуы мүмкін. Себебі оған дейін олар бала балалық шағын дұрыс көру керек деп есептеймін. Әрине. Енді біз ауыл шаруашылығы ел болғасын, мекеме біздің жалпы ел болып солай айтып отырмыз. Қазір азық түлік мәселесі қатты туып жатыр ғой. Жалпы біздің Қазақстан, өздеріңіз білесіздер, 9-ші жер бойынша, жер көлемі бойынша 9 елдің қатарына кіреді. Сондықтан мен баламды бағыттадым, үлкен ұлымды. Сен балам агроном болу керексің дедім да. Себебі тамақ, нан деген күнде керек. Соны ол енді жаңа жақсы айтып жатыр. Әр баланың өз талабына байланысты ғой. Біз енді өзіміз біз қалаймыз, бірақ енді ол өзі талабына сай болады ғой. Бірақ балаларды кішкене бағыттап, менің ұлым сол Мәскеудегі Тимирязев академияға түсті. Енді сіз ұлыңызды бағыттап, агрономияға жібердіңіз. Себеп бар ғой. Өйткені сіз 20-ға жуық инновациялық жобаны патенттегенсіз. Оның ішінде мал шаруашылығына қажетті вакцинаны жасап шығардыңыз. Осы жобаларды бизнеске айналдыру қаншалықты маңызды, немесе қандай іс-әрекеттер жүріп жатыр? Қысқа нұсқа бізде жарнамаға кету керек. Қысқа нұсқа, енді ол өте жаңағы күрделі сұрақтар. Себебі жастарды да бағыттап отқанымыз сол. Өйткені оның бәрін мен коммерциализатор болып өз өзім санаймын да, жаңағы 20 патент деп айтпақшы. Соның жаңағы 5-6-ы қазір осы ғылым қоры бар, сосын бізде группа управления проектами деген бар, бұрын осы үлкен жұмыс істеген. Халықаралық банк. Иә, халықаралық банкпен. Үлкен-үлкен проектілер қазір Қазақстанға пайда келіп жатыр. Жаңағы бір вакцина болса 1 миллиард теңгеге шығарылып жатыр жылына. Соны шетелден біздің қаржылар кетіп жатқан жоқ шетелге, осы Қазақстанда шығарылып жатыр. Сосын азық түлік мәселесіне тағы бір препараттар шығардық. Соны жастарды бағыттап, соны барып бизнестің проблемасын көріп, тағы бір препарат 600 миллионға шығарылып жатыр қазір. Түсінікті. Тамаша. Аталмыш тақырыпты санаулы минуттардан соң әрі қарай жалғастырамыз. Сіз Астана телеарнасындағы Айтарым бар жобасын тікелей эфирде көріп отырсыз. Экраннан алыс кетпеңіз.
Қазақстанның дамуы Нобелге түйінделіп, тіреліп тұрған жоқ, көштен кейінде қалмадық. Мақтанатын дүниелерімізді айттық, кемшілігімізді білеміз. Оны түзеп, күзейтін өз алдына министрлік құрылды. Отандық ғалымдар үлкен үміт күтіп отыр. Нәтижелі жұмыс болатынына біз де үміт артамыз. Барлығына уақыт төреші, және де дәл осы тақырыпқа байланысты бағдарлама соңында студия қонақтарынан қысқа нұсқа пікір білсек. Отандық ғылымның даму қарқынының тиімді нәтижесі ол жаңағы ел экономикасының қозғаушы күші деген тұжырымға сенейік. Бәрекелді. Әйгерім. Мен 27 жасында постдокторант атандым. Жас ғалым жобасының алғашқы жеңімпаздарым бірімін. Сондықтан жастарға айтарым, мүмкіндік бар, мүмкіндікті дұрыс пайдалану керек. Бәрекелді. Елім анаға. Мемлекет басшысы қолдауын сезініп отырмыз. Жаңа жобаларды іске асыруға дайынбыз. Ең бастысы қолдау бар дейсіз ғой, иә? Неміс философ Фейербах айтқан екен, дүниеде ғылымға деген сүйіспеншілік, ақиқатқа деп сүйіспеншілік болып табылады деп. Сондықтан да ғалымның ең ардақ қасиет адалдық деп. Сол мен жастарды ғылым саласына шақырып отырмын. Ұлттық білім және ғылым орталығына келіп, ең басы агрономия, инженерия, биотехнология саласына келсін. Ең нағыз адал жұмыс, сосын жаңа пенсияға кетпейтін жұмыста өмірлік жұмыс болады. Бұл жай ғана маманның емес, өз ұлын да осы бағытқа бағыттаған адамның сөзі. Сондықтан құлақ асу керек деп ойлаймын. Ләззат ханым. Мен айтарым, енді қазір біздің үкімет ғылымға жақсы көңіл бөліп отыр. Мысалы, бөлек министрлік құрудың өзі соның айғағы. Мысалы, біздің ғылыми нәтижелерді коммерцияландыру бағытына, мысалы, соңғы бірнеше жыл бойы жылына 5-4 миллиард теңге ақша бөлініп келсе, ендігі жылға бюджет бағдарламасы бойынша ол 3 еселенбекші, 17 миллиардтан астам. Ал 24-ші жылға 31 миллиард теңге жоспарланып отыр. Сондықтан мен ғалымдарға өздеріңіздің ғылыми нәтижелерімізді өндіріске енгізуге жақсы мүмкіндік жасалып жатыр өкімет тарапынан. Соған қапы қалмаңыздар деп айтқым келеді. Бизнес өкілдеріне осы ғалымдардың еңбегін пайдаланып, бізде бизнес өкілдерде грант алушы бола алады. Егер олар ғалымдармен бірлесе, конкурсқа қатысса, бизнес өкілдеріне осы сәтті пайдаланып, жаңа технологияларды өздерімізге енгізуге тырысыңыздар деп айтқым келеді. Бәрекелді. Асхат мырза, енді тәжірибелі ғалымдардың барлығы мүмкіндік бар, мүмкіндік бар деп жатыр. Осы еңбек жолын енді ғана бастап келе жатқан біз сияқты жас ғалымдардың жалақы жағынан болсын, әлеуметтік жағынан болсын, билік өкілдерінен қолдау сұраймыз, үміттенеміз оған. Алдағы уақытта осы біздің жағдайымызды жасап, осы жаңағы Нобель сыйлығын ұсынылатын ғалымдардың бірі шығатын шығармыз. Бәрекелді. Ал біз көрерменнен ондай жағдайда бірінші болып сүйінші сұрауға тырысатын боламыз. Тұшымда ой пікірлерге келген қонақтарға ерекше алғыс. Барша көрерменге де жетістікті күндер көп болсын дейміз. Отандық ғылым ғарыштап дамып, әлемді таң қалдыратын жобалар көп болсын. Астана телеарнасының тікелей эфирінде қайта амандықта жүздескенше.